Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Студияда мен Гүлназ Әлімгерей, сурдо аудармашы Шырын Қожбанова. Менингит жұқтырғандар саны көбейіп жатыр. Сондықтан премьер-министр Бақытжан Сағынтаев үкімет отырысында кезектен тыс алдымен Елжан Біртановтың жағдайға қатысты есеп беруін сұрады. Денсаулық сақтау министрі үкімет мүшелері алдында баяндама жасап жатқан сәтте Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев Твиттерде жазба жариялап, еліміздің бас дәрігерін сынға алды. Менингококк инфекциясына тосқауыл бола алмаған үшін әлеуметтік желілердегі жұртшылықтың да министрден меселі қайтып отыр. Ал министр енді қайтпек. Альбина Әшім айтып береді. Үкіметтің кезекті отырысында кезектен тұс мәселе. Елді ерен еткізген індет дендеп барады. Бақытжан Сағынтаев мінберге бірден Біртановты шақырды. Денсаулық сақтау министрі кестесі есебі бар баяндамасын ұсынды. Жыл басынан бері менингококк инфекциясын жұқтырды деген күдікпен ел бойынша 593 адам дәрігерге жүгінген. Оның 213-і ауруханаларға жатқызылды. Олардың арасында 58 пациентте менингококк инфекция расталды. 14 жасқа дейін балалардың саны 21 құрады. Қазіргі таңда науқастың 10-ы ауруханадан емделіп шығарылды. 55 науқас ем алып жатыр. 13 адам өлім жағдайы тіркелді. Оның ішінде Алматы облысында 4, Қызылорда облысында 1, оңтүстік Қазақстан облысында 2 және Алматы қаласында 6 адам. Өкінішке орай қайтыс болған науқастардың арасында балалардың саны 6. Дегенмен бұл статистика дабыл қағарлық емес. Өйткені министрдің айтуынша менингококк инфекциясының орташа деңгейі 100 мың адамға 2,1 болған сәтте алаңдауға болады. Ал біздің елде бұл көрсеткіш әзірге 0,3 болып тұр. Сондықтан министр жаппай екпегудің қажеті жоқ екен тағы бір мәрте жеткізді. Алайда сан жүзінде жағдай талапқа сай болғанымен үкімет басшысы бұл саланың кем-кетігі аз емес екенін ескертті. Вакцина мәселесіне көп көңіл бөлініп жатыр. Вакцина егу керек па, екпеу керек па деп. Кеше мысалы маған қабылдауға біздің үлкен кәсіпорынның басшысы келіп сұрап жатыр. Мен жұмысшылардың бәріне мен егу жұмысын жүргізейін ба, жүргізбейін ба, маған ашып айтыңыздар, өйткені жұмысшылардың арасында алаңдаушылық басталды деп. Оны айтып жеткізіп түсіндіріп жатқан ешкім жоқ. Екпенің құны да үкімет басшысын қынжылтты. Бір өңірде ол 20 мыңнан, енді бір аймақта 40 мың теңгеден сатылуда. Осыған орай Бақытжан Сағынтаев облыс әкімдеріне бағаны реттеп, жағдайды бақылауда ұстауды тапсырды. Сондай ақ шұғыл көмек керек кезде науқасты ең жақын ауруханаға жеткізуді міндеттеді. Бұндай мәселелерді оперативно шешу керек қой, Елжан Амантайұлы. Кеше оқып отырмыз, Талғардан Қаскелеңге дейін 2 сағат. Ал анасы айтып отыр, баласын 3 сағаттың ішінде жоғалттым деп. Ол Талғардан Қаскелеңгеден жеткенге шейін қай заман? Неге оны қалаға, Алматы қаласына барып орналастыруға болмайды? Неге осындай мәселелерді жедел түрде бұйрықтарыңызды беріп шығармайсыздар? Үкімет басшысының сынына іліккен министрді бұл сәтте Сенат төрағасы да виртуалды түрде қамшылап алды. Қасым Жомарт Тоқаев Твиттерде былай деді. Менингит инфекциясына қатысты жағдай ушығып барады. Жауапты министрліктің жайбасарлық пен батылсыздық танытып отыруы кешірімсіз. Парламент сенатының депутаттары үкіметке сауал жолдайды. Үкімет отырысынан соң Елжан Біртановты журналистер қауымы қаумалап алды. Министр айтылған сындардың барлығын ескеріп, жағдайды жіті бақылайтына уәде етті. Өткен жылда біз денсаулық сақтау министрінің деңгейі 2 бұйрықпен, біріншіден бүкіл жедел жәрдем көмекті реттегенбіз. Бұл бұйрық бойынша бүкіл жедел жағдай науқастар тікелей ең қасымыздағы ең жақын тұратын медициналық ұйымға жеткізілу қажет. Өкінішке орай кейбір өңірлерде, мысалы қалаларда бұл бұйрықты дұрыстап пайдаланбайды. Сол үшін министр дереу Алматыға ұшатын болды. Іс-шаралардың тиімділігін тексеріп, сырқаттардың жағдайын сұрап білуді көздеп отыр. Альмина Шым, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Осы менингит дертінен сақтанудың ең тиімді әрі өте арзан жолы медициналық бетперде кию. Алматыда өткен баспасөз мәслихатында қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Серікбол Мүсінов осыны айтты. Оның сөзінше, дертке қалқан болатын тұмшалағыш киіп жүрген абзал. Яғни медициналық маска. Нарықтағы бағасы 20-50 теңге тұрады. Сондай қоғамдық көлікке мінгенде де тағып алған жөн. Өйткені бұл ауру адамнан адамға ауа арқылы жұғады. Менингококк инфекциясы адам адамнан жұғады. Ол үшін жұғу үшін жаңағы уақыт керек.
амандасып, жанағы сөйлесіп, 1-2-5 минутта ішінде жуы мүмкін емес. Соған байланысты, әрине, жанағы автобуспен жүрсеңіз, қоғамдық көлікпен жүргеніңізді сақтық керек, маска киіп жүру керек. Жедел жәрдем қызметіндегі жаңашылдықтар жемісін беруде. Мамыр айының басынан бастап көліктердің түсімен жолда жүру тәртібіне өзгерістер енгізілген. Дабылын қосып қала көшелерін шулатқан сәттеріне тұрғындар наразылықта білдіріп жатты. Мәселені Оңғар Алпысбайұлы түсіндіреді. Қазіргі талап бойынша жағдай ауыр науқастарға медициналық көмек 10 минуттың ішінде жетуі керек. Астаналық дәрігерлер бұл уақытты 7-8 минутқа дейін қысқартқан. Әсіресе дабыл қосқаннан кейін жедел жәрдемнің жылдамдығы тұрғындардың көңілінен шыға бастаған. Бұрынғы автокөліктерге қарағанда қазіргі сырты жаңа, түсі жаңа машиналар берген вызовтарға өте жылдам және көрінетін. Алсан көрінетін дей боп, уақытынан ерекше тез жететін болды. Талап бойынша, дабыл таңғы 8-ден кешкі 23:00-ге дейін қосылады, ал түнгі уақытта тек жарығын қосып жүреді. Бұл ескі стандарттағы көлік түсі, ақ, оның жүргізушілері дабылды тек ауыр жағдайдағы науқастарға барған кезде ғана қосуға мүмкіндігі рұқсаты болған. Ал жаңа стандарттағы көліктердің түсі мынадай сары, ол әсіресе қарлы, боранды, тұманды ауарайында өте жақсы көрінеді екен. Ал мынадай қызыл түсті жолағы ол шұғыл шақыртулармен жүретін, ал мынадай шаршылары ішінде адам тасымалданатын көрсетеді. Қазіргі уақытта қалалық станцияның елегіндегі 101 көліктің оны сары түске боялған. Өзгесі жыл соңына дейін жаңа стандарттарға сәйкестендірілмек. Елдің бәрі түсінбеушілікпен қарайтын шығар, бұл жаңағы сигнал шулап жатыр, сары түске бояған несі деп. Негізгі мақсатымыз осылай болғанда тезірек науқасқа жету. Бұл машинелер алыстан көрінеді және танымал болып келеді. Бұны осындай стандартқа көсу үшін біздің денсаулық сақтау министрлігі көп уақыт жаңағы дамыған шет елдердің тәжірибесін тексерген болатын. Астана қаласындағы жедел жәрдем қызметіне күніне 2,5 мың қоңырау түседі. Жолдағы кептеліс мәселесі шешілсе, дәрігерлердің келуін секунд санап күткен науқастарға қызмет бұдан да жылдам көрсетіледі. Оңғар Алпысбайұлы, Сапар Ақыншарыпхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті жанынан аурухана салу мен Павлодар қаласын жарықтандыру жүйесін жетілдіру. Бүгін Қазақстан мен Еуропалық қайта құру мен даму банкі бірнеше құжатқа қол қойды. Атап айтсақ, Бәйтерек холдингі мен аталған банк Алматыда аурухана мен емхана салу үшін мемлекеттік және жекеменшік әріптестік жобасын жасақтау үшін 1 миллион евро қаржы құю келісіміне қол қойды. Бұл қаржыға Асфендияров атындағы медициналық университет жанынан көп функционалды медицина мекемесін салудың жоспары мен техникалық құжаттар жасалады. Сондай қаржы институты Павлодар қаласын жарықтандыру үшін 2,16 миллиард теңге несие бөлу туралы құжатқа қол қойды. Бұдан бөлек Өскемен мен Семей қалаларындағы экологиялық жобаларды қолдау бойынша алдын ала келісімге қол қойылды. Шығыс Қазақстанда Еуропалық банктің қолдауымен бұған дейін де бірнеше жоба қаржыландырылған. Біз осы Еуропа банкпен 2 жылдың жұмысында қазіргі кезде нәтижесі 70 миллиард болды. Ол енді мынау жылу, су ақырғы екі жобасы мынау Семей мен Өскемен қаласында экологиялық проект. Біз осы жұмысты қазір жалғастырамыз. Негізінде біздің портфелімізде 160 миллиард теңгеге жобамыз бар. Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы Жезқазған қаласында ұлы дала мұрагерлері деген атаумен шығармашылық есеп берді. Шара аясында зияткерлік мектептерінің 10 жылда қол жеткізген жетістіктері, әлеуметтік жобалары мен тәжірибелері, сондай-ақ үздік жобалары көрсетілді. Жас қолөнершілер мен суретшілердің көрмесі көпшілік назарына ұсынылды, сондай-ақ оқушылар қарттар үйіне арнайы барып, қам көңіл жандарға арнап концерт қойды. Бұған қоса 100 кітап қазақтың 100 әні шаралары өтті. Назарбаев интеллектуалды мектебінің оқушыларының алып келген жобаларын көріп, өзімізде өте қызықтық, көптеген мәліметтер жеткізе білді. Сол өзіміз білімімізбен алмастық.
Еліміздегі Еуропа елдерінің елшілері қазақстандық жастармен кездесті. Жыл сайын бейресми форматта өтетін іс-шараға 45 адам қатысты. Оның ішінде студенттер, оқушылар және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бар. Кездесуге Германия, Греция, Испания, Франция сынды мемлекеттердің 13 дипломаты келді. Олар еліміздің жастармен мемлекеттер арасындағы ынтымақтастықты талқылап, білім саласындағы бағдарламаларды сөз етті. Айта кетейік, биыл Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы дипломатиялық қатынастың орнағанына 25 жыл. Осыған байланысты елімізде бірнеше ауқымды іс-шара өткізу жоспарда бар. Наших дипломатических отношений. Шарамыз дәстүрге айналып, жастар мен дипломатиялық корпус арасында бағаланып жатқанына қуаныштымыз. Дипломаттар мен сұхбаттасуға қызығушылық танытып жүрген жастардың қатары жыл сайын артып келеді. Сингапурда Трамп Ким саммиті жайлы медальондар жасалды. Олар ақш президенті мен Солтүстік Корея лидерінің тарихи кездесуіне арналып отыр. Естеліктерде екі басшының қолдары, әлеуметтік бейбітшілік символы көгершін және екі мемлекеттің тулары бейнеленген. Медальондар никельден, алтыннан және күмістен жасалды. Бағасы 27-1032 доллар аралығында. Айта кетсек, Трамп Ким саммиті Сингапурда маусымның 12-сінде өтеді. Оңтүстік Қазақстан облысы Созақ ауданының аумағында уран өндіру ісімен айналысып жатқан Катка қазақ-француз бірлескен кәсіпорны аймақтың экологиялық ахуалын жақсартуға мейлінше үлес қосып келеді. Өндіріс орны бүгінгі таңда электр қуаты мен суды үнемді пайдаланудың әлемдегі үздік әдістерін қолданады. Сондай-ақ тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеп, одан жасалған бұйымдарды кәдеге жаратып отыр. Кәсіпорын уран өндіруде жерасты ұңғымалық шаймалау әдісін қолданады. МАГАТЭ ұйымы оны ең тиімді және зарарсыз тәсіл деп таныған. Мұнда су мен ауаның құрамы және топырақтың құнары ұдайы бақылауда. Олардан жиі-жиі сынамалар алынып, зертханада сараптама жасалады. Minimize the impact on the flora. Өндірістік қажеттілікке байланысты оталған сексеуілдің орнына кейіннен қайта ағаш отырғызылады. Бүгінге дейін өндіріс маңына 100 мыңнан астам сексеуіл тұқымы егілді. Осылайша біз табиғатты өз қалпында сақтауға тырысамыз. Жұмысшылар апта сайын кен өндіру аймағында қоқыстарды жинау, төңіректі тазалау жұмысын жүргізеді. Жиналған қалдықтар түгелдей қайта өңдеуге жіберіледі. Автокөліктердің доңғалақтары зауытта ұсақталып, одан спорт алаңдары үшін резина төсеніштері шығарылады. Ал пластикалық құтылардан қап, қағаз қалдықтарынан картон қаптамалар әзірленуде. Полигонға қалдық бармағаннан кейін, қазір сол полигон өмірі біз 10-12 жыл ұзартып отырмыз мысалы. Сосын ол материалды да халыққа да пайда. Оны бір өндіріп, қайтадан пайдаланатын болса, ол біздің жергілікті халыққа да өз іскерімізге көп пайда болады. Катко табиғатты аялауға байланысты Созақ ауданындағы білім ұяларымен бірлесіп, көптеген шаралар өткізіп келеді. Былтыр Ыбырай Алтынсарин мектебінде оқушылармен экологиялық сабақтар өткізілді. Оларға кәсіпорында баламалы энергия көздерін пайдалану технологиялары таныстырылды. Табиғатты қорғауға, табиғатты сүюге, мектеп ауласында көшеттер егуге сол жағынан көп түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Осындай кешенді жұмыстардың нәтижесінде қазір Вахталық қалашықтың төңірегі жасыл желекті аймаққа айналған. Ағаштарды көгертуге асханадағы тамақ қалдықтарынан өндірілген минералды тыңайтқыш шашылады. Ал көгалды суаруға кәріз суы тазартылып барып жіберіледі. Ол үшін Төртқұдық пен Мойынқұм учаскелерінде арнайы сүзгілеу тазарту стансасы салынған. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Ақпараттың келесі шығарылымы сағат 8-де. Жаңалық күтіңіздер.